lay playciте өтіп жатқан отызыншы қысқы универсиадада мәнелеп сырғанаудан қазақстандық жұп оныншы орынға табан тіреді мұз үстінде белуден сайыста гаухар наурызова мен бойнсагур датиев ел намысын қорғады олар елу үш бүтін жүзден сегіз балл жинаған ал елер арасында екі қазақстандық спортшы сынға түсті сайыс парсында ел ұрамасынан михаил шайдоров қысқа бағдарлама бойынша жетпіс бес балл жинап алтыншы орынға тұрақтады қазақстандық тағы бір спортшы диас жирембаев алпыс балмен 16 алтыншы орынға жайқасты. осылайша екеуі де еркін бағдарлама бойынша сайысқа қатысуға мүмкіндік алды жалпы дүбірлі додада еліміздің атынан 78 спортшы бақ сынап жатыр дүниежүзілік қысқы универсиада қаңтардың 12 сі мен 22-сі аралығында өтеді ойындарды қаспорт телеарнасы тікелей эфирде көрсетеді